қарағанды облысының топар кентінде үш адамнан сібір жарасы анықталды елді мекенінің бір кіреберісіне блок бекет қойылған ал екінші бағытта санитарлық бекет жұмыс істеуде мал етсі түнімдерін сыртқа шығаруға немесе ауылға кіргізуге тыйым салынған тұрғындар да бақылауда ветеринарлардың айтуынша қауіпті инфекция жұқтырған үш адам бір отбасының мүшелері олар бұзауды сойып етін жеген содан кейін өздерін жайсы сезініп дәрігер шақыртқан қазір барлығы ауруханада жатыр кентте өзге ауру ошағы анықталмаған алдын ала болжам бойынша инфекция сырттан жеткізілген жем шөптен болуы мүмкін